Былтыр елімізде абақтыда мыңнан аса азамат отбасын құрса, 5,5 мыңнан асамы онда білім алуда. Және соңғы 5 жылда темір тордың ар жағындағы өлім жетім көрсеткіші 35%-ға азайған. Бұл туралы бүгін адам құқықтары жөніндегі комиссияның кеңейтілген отырысында еліміздің ішкі істер министрі Қалмұханбет Қасымов мәлімдеді. Жиында сотталған азаматтардың құқықтарын қорғауды одан әрі жетілдіру мәселелері кеңінен талқыланды. Комиссия төрағасы Қуаныш Сұлтанов бүгінде абақтыларды азаптаулар мен қатыгездікке жол бермеу үшін жаппай жұмыстар жүргізіліп жатқандығын жеткізді. Босандыққа шыққаннан кейін де сотталушылардың әлеуметтік ортаға бейімделуін қаперден шығармау керектігі тілге тиек етілді. Жалпы елімізде 44 мыңға жуық адам жазасын өтеуде. Бұл көрсеткішті азайту үшін қоғамның құқықтық сауатын арттыру керек деді жиналғандар. Құқықтық кеңістікте құқықтық білімді күшейту керек. Мына жас баланың мектептен бастап осы бізде қазіргі мысал көп қабылданып жатқан заңдар неге жасалмай жатыр? Жасалмай жатқан рас оған атқарушы билік кінәлі. Жаман заң қабылдап жатқанымыз жоқ. Заңды орындай алмай жатырмыз. Заңмен өмір сүре алмай жатырмыз. Сондықтан заңмен өмір сүруге үйрену керек.